Бизге элдекимдер хат тастап кетет. Осылай деп шағымданған тұрғындар жағдай бірнеше рет қайталанған соң қауіптене бастағандарын айтады. Жазба қалдыратындардың нендей ойы бар екенінен хабарсыз жұрт мұнымен кімнің айналысып отырғанын да білмейміз дейді. Я читаю. Менің үйіме екі рет хат келді. Бір парақ қағазды еске іліп кеткен. Қызық болған соң оқып көрдім. Және ол маған ұнаған жоқ. Күдікті болып көрінді. Соңында jw.org деген сайт көрсетіліпті. Оған кіріп көруге қорықтым. Қазір интернет алаяқтары көп қой, солардың бірі болмасына кім кепіл? Екі баланың әкесі Асан Садыбеков те перзенттерім үшін алаңдаймын дейді. Себебі алғашында хатты үлкен ұл әкеп берген. Соңғы бір айдың өзінде үш рет есік алдынан қағаз алдым деген ол әлеуметтік желінің дамыған заманында сайтқа кірудің өзі қорқынышты екенін айтады. Түсініксіз хат. Не ішінде жазылған, мен діни сауатым жоқ. Ешқандай сол бала шағама ертең кіріп қояма. Бір рет балама кіріп берді, екі рет өзім жұмыстан келіп жатқанда өзім көрдім. Сол баламнан қорықтым, балам оқыса, вот интернеттің бәрін түсінеді ғой қазіргі балалар дамыған, кіріп қойса небір сайттар шығып жатады. Қандай да бір дін өкілдері болуы мүмкін деп болжаған тұрғын мұны дер кезінде тоқтату керек екенін жеткізді. Себебі өзі бірнеше адамның өзге дінге кіріп алданғанына куә болыпты. Менің бір екі көршіме, бір таныстарыма келіпті. Ішінде түсініксіз нәрселер жазылған дейді да, оны бала шаға алып оқиды. Кім таратады оны, оны да білмейміз, кім әкелгенін білмейміз. Интернетте небір сайттар бар, алдап сұлдап, вот, мы твою жизнь красиво сделаем деп, на самом деле, ақыр соңында баланың психикасын бұзады. Мен бір дінге кіріп кеткен бір таныстарым болатын, мен баяғыда естігем, мамасы жылап, балам осы дінге кіріп кетті, үйдегі дүниенің бәрін тасып бітті, ақырында үйсіз қалып, қазір ағасының үйінде квартирада тұрып жатыр. Үлкен апай жасы кеп қалған. Сонда нәрсені болдырмау керек, алдын ала алу керек. Тұрғындарды мазалаған белгісіз хаттың мазмұнымен біз де таныстық. Қазақ және орыс тілде жазылған жазбаның құрылымы бір, тек адамның есімі ғана өзгертілген. Менің есімім Елена, мен сізбен таныс емеспін. Мен Шымкент қаласында тұрамын. Өкінішке орай сізге келе алмағандықтан хат жазып отырмын. Мен сіздің мекен жайыңызды ғаламтордағы электронды анықтамадан алдым. Мен аспандағы жұлдыздарға қарағанды ұнатамын деп басталған жазба көптеген қызықты мәліметтерді jw.org халықаралық сайтынан білдім. Мыңнан аса тілде қол жетімді деп аяқтапты. Дәл қазір осында көрсетілген сайтқа кіріп көреміз. Белгілі болғандай, бұл Егова куәгерлерінің сайты екен. Қалалық дін істер басқармасының мәліметіне сүйенетін болсақ, бүгінде шаһарда 11 діни конфенция бар. Оның бірі Егова куәгерлері дейді мамандар. Мемлекеттік тіркеуден өтіп ресми жұмыс істейтін олардың мегаполиста 3 діни бірлестігі бар екен. Дегенмен мамандар діни ілім тек ғибадатхана мен рухани білім беру мекемелерінде ғана рұқсат етілгенін алға тартты. Діни бірлестіктер өзінің діни ілімін тек қана ғибадат үйлерінде немесе діни білім беру мекемелері, яғни рухани білім беру мекемелері деп айтады, сол жақта ғана рұқсат етіледі. Ал қалған, яғни діни бірлестіктерден тыс жерде, мысалы адам көп шоғырланған жерде, қоғамдық орындарда, немесе жаңағыдай жеке үй-жайларда адамдар жинап, діни насихат жүргізуге, немесе белгілі бір дінді насихаттауға, олардың жаңағыдай діни мазмұндағы әдебиеттерін таратуға заңмен рұқсат етілмейді. Сала жауаптыларының айтуынша, бұған дейін басқарма атына ешқандай шағым түспеген, бірақ алдағы уақытта тұрғындар тарапынан наразылық туындаса, істің мән-жайын анықтаймыз деп сендірді. Мүндірі Бадулаева, Евгений Сергенко, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.